Көлік басқаруға мас күйінде отырған салдарынан жол ережесін бұзған көлік жүргізушілеріне жаза күшейтілуі мүмкін. Аталмыш заң бұзушылық бойынша қандай қатаң шаралар қолға алынады? Тілші тарқатсын. Мас күйінде көлікті бірнеше мәрте басқарғандар үшін жаза қатаңдатылады. Қазіргі таңда көлік жүргізушілері мас күйде темір тұлпарын тізгіндеген үшін жүргізуші куәлігінен айырылып қана қоймай, бас бостандығын айыру жазасын да арқалайды. Заң жүзінде жазаның бірнеше түрі қарастырылған. Алғаш рет әкімшілік сот 3 жылға көлік жүргізу құқығынан айырады. Егер азамат ережені сан мәрте бұзса және мас күйінде көлік жүргізген болса, бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Біздің мекемеде бірінші сотталғандар және де жеңіл орташа ауыр қылмыстар жасаған санаттағы қылмыскерлер отыр. Біздің мекемеде қазіргі таңда қылмыстық кодексінің 46 бабы бойынша 9 сотталған отыр. Олар көлікті масан күйінде басқарғандығы үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылды. 2020 жылы жауапкершілікті сезінбеген жігіт мас күйінде рөлге отырады. Нәтижесінде ол 7 жылға көлік жүргізу құқығынан шеттетіледі. Ал 2021 жылы бұл оқиға тағы да қайталанады. Жас жігіт 2 жылға кінәлі деп жазасын өтеуде. Қазір ісіне өкінген жігіт номері 34-ші мекемедегі мәдени шараларға белсене араласып, мерзімінен бұрын үйіне оралып, өмірін түбегейлі өзгертуге ұмтылады. Көлік жүргізушілер жол ережесін бұзбаңыздар. Масан күйде көлік жүргізбеңіздер. Барлығымыздың ата-анамыз бар, ата-ана, бала-шағаларыңызды ойлаңыздар. Масан күйде көлік жүргізбеңіздер. Оданша таксиге отырып, таксимен жетулеріңізді сұраймын. 34-ші мекемеде осы жазамызды өтеп жатырық. Қарағанды облысында 1 қаңтар мен 30 сәуір аралығында мас күйінде жол қозғалысы ережелерін бұзудың 124 фактісі тіркелсе, 346 бап бойынша 19 адам заңды қайталай бұзған. Айдын Тонтайтегі, Николай Шевелев, 5 арна.